Амансыздар ма, ардақты әлеумет? Өткен жылда жылы жауап жаңа жылға жаңа жоспарларды жасадыңыз ба? Биыл орындаймын деген арман мақсаттарыңыздың ішінде денсаулықты күту керек деген қысқа ғана екі сөйлемді қостыңыз ба? Қоспасаңыз қосыңыз, мұны ұмытпау керек, себебі денсаулық біздің бірінші байлығымыз. Тікелей эфирдегі біз өз жұмысымызды бастаймыз. 53-74-72 байланыс телефонымыз. Өткен жылы не істедік, енді соған назар аударамыз. Биылғы жыл жаңа бастамаларға, ерекше тақырыптарға тоқталатын боламыз. Оның ішінде сіздердің де көптеген тақырыптарыңызды күтеміз. Тағы да бір мәрте естеріңізге салып өтейін, денсаулық хабары тікелей эфирде. Сонымен біз былтыр не істедік, қанша хабар эфирге шықты. Назар салайық. Өткен жылдың есебі. Көзі қарақты көрермен былтыр. Денсаулық бағдарламасын 41 рет тікелей эфирде тамашалады. Көтерілген тақырыптар сан алуан. Асқазан, жүрек, бүйрек, бауыр, аяқ-қол буын аурулары. Тірек қимыл жүйелерін емдеудің түрлі жолдарын көрсетсек, қосымша дәрумендерді қалай пайдалану, дұрыс тамақтанудың реті қандай деген сан сауалға жауап іздедік. Тікелей эфирге хабарласқан көрермендер санында шек жоқ. Қоңырауды барынша қабылдап үлгеруге тырыстық. Сіз эфирдесіз, сұрағыңызды қоя берсеңіз болады. Аға, рахмет. Мен заболеваниемен ауырамда, қазақша қан қысымын деп айтады ғой. Осыны қаншама бізге дәрілер, ана тегін дәрілерді береді, рецепті. Халықтың ыстық ықыласына бөленген бағдарламада биыл да тың тақырыптар көтерілетін болады. Қымбатты көрермен, өздеріңіз куә болғандарыңыздай, біз былтыр 41 рет тікелей эфирді өз жобасымен атқардық. Биылда үлгеріміз жақсы, өте белсен түрде атсалысатын көрермендеріміз көп болады деген сенімдеміз. Әрбір азаматқа бізге көмектескен үшін алғысымызды білдіреміз. Сонымен біз бүгін қандай тақырып қозғаймыз? Гирудотерапия, мұны әркім біледі. Қарапайым тілмен айтқанда сүлік салу. Денеге сүлік салу, әрине ол, бұл емді қабылдаған азаматқа бейтаныс емес, ал мен үшін шынын айтайын, бұл тақырып өте терең, сыры, құпиясы, мағынасы терең жатқандай. Қыр сырын білу үшін арнайы мамандар студиямызға шақырттық, олар кімдер, таныс болайық. Профессор, Қазақстан Республикасы, Ұлттық ғылым академиясының корреспондент мүшесі, денсаулық сақтау саласының үздігі. Досқараева Парида Төребайқызы, медицина ғылымдарының кандидаты, Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік фармацевтика академиясы қоғамдық денсаулық сақтау кафедрасының доценті, гирудотерапевт. Қош келдіңіздер. Біздің бүгінгі тақырыбымыз өте қызықты болатын секілді, себебі халықтық ем бұл ежелден бар. Намазбай Жаппарұлы, өзіңізден сұрайыншы, шығу тарихының өзіне қанша уақыт болды, қай кезден бастап бұл біздің тіршілігімізге енді? Негізінде бұл Құранда да жазылған нәрсе. Баяғыда пайғамбар келе жатып, аяғы ауырғаннан кейін аяғы кесетін болған. Сөйтсе су бар екен, суда сүлік бар екен. Сүліктің арқасына аман қалған. Тарихта бар. Одан кейін мына өзі бұның өзі қолданғанына 100 жылдан асып кетті өзі. Мына негізінен 1955 жылдан бері бұл Россияда официально жаңағы ерекше ем ретінде қабылданады. Содан бері мына Россия бар, бізде бар, шығыс елдерінде көп қолданады бұл. Гирудотерапия деген жаңағы сүлікпен емдеу деген мәселесі. Кең таралған нәрсе. Екіншіден қазіргі бұның тағы бір үлкен маңызысы, біз кейде науқастарды емдегенде 5-6 дәрі береміз. Қос-қосарланып көп дәріні береміз. Мына сүлікпен емдегенде ол дәрілердің орнын басатын жағдайы бар. Одан соң дәрілердің көбісінің бәрінің жанама әсерлері бар. Жағымсыз әсерлері бар. Бұл сүлікте ондай әсер жоқ. Сүліктің қанша түрі кездеседі?
Сүріктің қазір... Бұның өзі бөлінеді ғой, ә? Бөлінеді. Қазір 400 түрі бар. 400 түрі? 400 түрден астам түрі. Бірақ қолданатын негізден 3-4 шақ түрі бар. Соның ішінде біріншісі мына медициналық сүрік дейді. Ең жақсысы сол. Қалған сүріктерді қолдануға болмайды. Олар себебі қан сормайды. Оны ажырату керек. Ажырату керек олардың бәрі. Негізінен осы жаңағы аптекарский дейді, медициналық сол екеуі жақсысы. Емдік қасиеті бар. Және сүріктер тек қана ол қанды ғана сорып қоймай, сорған кезде қанға көптеген биологиялық белсенді заттар жібереді ғой. Мысалы бұрын ойлайтынбыз, тек сүрік қанды сорады бітті деп. Қазіргі медицина бойынша сол 25-тен астам биологиялық белсенді заттар белгілі болды. Қандай түрлері? Олар көп ол. Өзіне бірінші түрі дейді олар, өзі құрылысы бойынша олар пептидтер, жаңағы полисахаридтер. Екіншіден солардың әсер етуіне байланысты бірінші топқа бөлеміз. Литолитикалық заттар дейміз. Екінші гемостатиктер дейміз. Үшінші жаңағы серпіліс қорған, ардамның серпіліс қорғансын бөгейтін балды заттар бар. Өзі бұның өзі өте көп. Себебі мына сүлік жаңағы қанды ғана сорып қоймай, қан сорғанда адамның организмі көптеген жаңағы ферменттік заттар жібереді. Мысалы липаза, дистабилаза, гиалуроназа деген. Соның арқасында оның емдік қасиеті өте жоғары деңгейде болады. Бізге келетін сүліктер, медицинада қолданылатын сүліктер қайдан алынады, қайдан әкелінеді олар? Негізінен Қазақстанда қазір сүлік өсіретін жағдай жоқ. Негізі Россиядан алады көбісі. Москвадан, Россиядан. Әзербайжаннан. Әзербайжан, Баку. Көрші Өзбекстан елінен де келетіндер бар ма? Көрші Өзбекстан елінен де келетіндер бар ма? Бар, көрші Өзбекстан. Бірақ сол негізінен алатын жаңағы Москвада, жаңа Ленинградта үлкен сүлік өсіретін питомник бар. Арнайы көбейтіп отыр. Тек медициналық сүлік өсіреді. Кез келген сүлікті алып болмайды. Мына біздің алдымызда тұрған көрермендерге көрсетейін. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде жұмыс істеп тұрмыз. 53-94-72. Қандай да дерт сізді мазалайтын болса хабарласыңыз. Себебі дәл осы гирудотерапияны қолданатын кейбір дерттерге өте пайдалы тұстары бар. Дәл мына менің қолымда тұрған сүліктер қазір ұйықтап жатыр. Неге? Себебін Фарида хан түсіндіріп беріңізші. Неге ұйықтап жатыр? Себебі бұл сүліктер қазір өзінің жаңағы емдеу жұмысына кірісу үшін соны күтіп жатыр. Бұл сүліктерді әбден өсіріп болғаннан кейін 4 айдай аш ұстайды. Міне сондықтан бұлар қазір аш. Көп қозғалатын болса өздерінің күштерін жоғалтып алулары мүмкін. Сондықтан бұлар қазір ұйықтап жатқан себебі бар. Бекерден денеге қойғанда да бұл шаға бермейді, қауіпсіз. Денеге қойғанда шаға бермейді, өзінің биологиялық белсенді нүктелері бар. Ауруларға, әр ауруларға байланысты, сол нүктелердің қасына жақындатқан кезде, бұл өзі іздеп сол нүктелерге отырады. Қазір бұның арнайы сіздің науқастарды қабылдаған кезіңізге барып қайтқан сапарымыз бар, оны кейінірек көрсетеміз. Намазбай Жаппарұлы, сіз өзіңіз жалпы сүліктің қасиетін зерттеп жүрсіз, бірнеше жыл болды. Қанша түрлі ауруларға негізі пайдалануға болады екен? Енді сүліктің өзі көптеген науқастарға қолдануға болады. Мысалы кардиологияда, мысалы гипертониялық ауру бар, қанның қысымы жоғары кезінде. Гипертоник кризер бар, және жүректің ишемиялық науқастары бар, стенокардия деген ауру бар. Міне соларға керекті нүктелеріне қойса, сүліктің емдік әсері жоғары деңгейде болады. Ол біріншіден. Жаңағы медицина айтамыз ғой, бұл кардиология, неврологияда мысалы, неврологиялық ишемиялық инсульт деген ауру бар. Жаңағы миға қан құйылған, міне соларды емдік кең қолданады. Радикулит. Бұл өзі аспектісі көп. Медицинаның барлық саласында қолданады, гинекологияда қолданады. Гинекология қолданғанда мысалы бедеулікте дейді. Бесплодия дейміз ғой, соларды қолданады. Біраз материалдар бар, сол әйелдер мысалы сүліктің арқасында семя алып отыр қазір. Сондай да жағдай бар қазір. Бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар. Саламатсыз ба? Сіз эфирдесіз. Сұрағыңызды қоя берсеңіз болады, тыңдап отырмыз. Мен Мәкен қаласынан хабарласып тұрмын. Жерінде саулық сақтау нелеріңізді көріп отырмын. Менің мамам екі рет инсульт алған.
қазір денсаулығына қарай не болып отыр? Басынан не болып отыр? Соны сүліп салдырса қалай болады екен? Басынан не болып отыр? Қан қысымы жоғары ма? Адам танымай қалуы сондай болып отыр. Адам танымайды. Көрерменге сұрақтарыңыз бар ма? Шай тамақтан ішіп, былай сонда келдің бе, осынысы бәрін біліп отыр. Бірақ ал тұтқадан кетпеңіз, иә, сізге дәрігерлеріміз сұрақ қоюы мүмкін. Сондықтан бізді тыңдай тұрмыз. Сұрақ бар ма біздің көрерменге? Зерттеулер өтті ме екен? Басын томографиясы, энцефалография. Иә, энцефалография, рео энцефалография. Соларды өтті ме екен? Сөйтіп тамырдың жағдайын білу керек те бұл жерде. Тамырлардың қызметі. Өзіңіз сұрақ, өттіңіз бе? Анаңызды өткізіп бедіңіз арнайы аппараттардан? Иә, басын апарып түсірдік. Менингит деген негізі өткенде Шымкентке хабарласқан кезде менингит жоқ деп жауап берді бізге. Негізгі диагнозын не деп қойды сонда? Давление. Жасы қаншада қазір анаңыздың? 20 жылға. Давлениеден пайда болған инсульт болып тұр ғой, кризден кейінгі. Менингит деген диагнозды басында қойып қазір алып тастады, иә? Иә, бізде бірінші инсультпен құлады, скорый шақырдық. Скорый алып кеткенде. Иә. Енді бұл жерден менингит деп қоймайды ғой бұлар. Ешқандай инфекциялық. Иә, скорый қойды бұны, по-моему, менингитке бізге скорый қойды. Кентау қаласының врачтары. Ол мен скорый Түркістанға апарып тастады бізді. Менингит деген диагнозға бұл қойылмайды. Ешқандай да жұқпалы аурулар, инфекциялық ауруларға қойылмайды. Өзінің қойылмайтын көптеген бірқатар аурулары бар. Солардың ішінде жаңағы менингит те жатады. Егер инсульт болатын болса, оның анализдерін бәрін тексеріп, невропатолог көріп, неврологтардың өздері жаңағыдай рекомендация, ұсыныс береді. Сүлік қойдырыңыздар деп. Алғашында ең бірінші сүлік қойдырмай тұрып, дәрілік препараттармен емделу қажет. Содан кейін реабилитация ретінде, жаңа қалпына келтіру ретінде сүлікті қолдануға болады. Яғни әуелі дәрігердің нұсқауын алу керек. Міндетті түрде, өйткені екі рет инсульт алған деп отыр. Екі рет болғаннан кейін тамырдың жағдайын білуіміз керек. Бұл қан сұйылтатын өзінің қасиеті бар. Ал тромб болып тұрған жерде қанды сұйылтып жіберетін болсақ, оның көлемі үлкейеді. Үлкейгеннен кейін сол жердегі бастың тамырын тағы да қосымша жарып жіберуі мүмкін. Сондықтан қосымша жаңа зерттеулерден и қосымша неврологтың консультациясын өту керек. Сүлікті қоймас бұрын кез келген науқастың диагнозына мән бересіздер ме? Айтасыз. Енді диагнозсыз сүлік қоюға болмайды алдымен. Сүлікті қойып, одан соң сүлікті қою үшін оның көрсеткіштері бар. Мысалы, агрессия тромбоцитов дейді. Тромбоцит ерекшесі бір-біріне жабысып қалатын жағдай. Сонда жағдайда өте сүлік жақсы көмектеседі. Агрегация, адгезия, тромбоцит ерекшесіндегі жағдайда. Бұның ең жақсы жері, бұның құрамында гирудин деген биологиялық белсенді зат бар. Ол қанды сұйылтады жаңағы. Мысалы, көп жаңағы ишемиялық инсульт дейміз, бәрі қанның қоюланған болады ғой. Тромбоз болады, тромбемболия болады. Бұлар сол тромбын ерітіп жібереді керек болса. Міне сондай қасиеті бар сүліктің. Тромболитикалық қасиеті дейді. Сөзіңіз аузыңызда, Намазбай Жапарұлы, бізге хабарласқан жаңағы көрерменіміз бар екен. Біз тағы да байланысқа түсуге мүмкіндік жасап отырмыз. Тағы да сұрағым бар дейді. Сізді тыңдап отырмын, жалғастыра берсеңіз болады. Айта қойыңыз. Мен кешіріңіздер. Кешіріңіздер, мен анау сіздерге алып барсам, анамды алып барсам. Анамды сіздерге алып барғым келіп отыр да. Телефонмен хабарлассын. Не қаласына апарып сіздерге. Тікелей өздерімен сөйлесіп, содан кейін болмаса бірден әкел деген болмайды. Рахмет. Мекен жайыңызды, арнайы байланыс телефондарыңызды айтып өтсеңіздер болады осы жерде. Қазір міндетті түрде жазып алыңыз, иә? Біздің келген мамандарымыз қайда барып, қай мекен жай бойынша келуге болатынын айтады сіздерге. Жазып алыңыз. Осы Шымкент қаласында 112-ші кварталда Тәжібаева 63 көшесінде орналасқан медициналық кабинет бар. Сол кабинетке хабарласса болады. Алдыменен телефонмен хабарласып алайық. Телефонымның нөмірі 8701-466-04-32. Фарида Төребайқызы.
сөйтіп қабарласса телефоннан сосын арғарай не қажет екенін өзім айтам. Біздің көрменімізге түсінікті болса керек, міндет түрде жазып алсаңыз, хабарласыңыз, не болмаса хабарымыз біткеннен кейін 5394-72 байланыс телефоны қайта шығуға болады. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз. 5394-72 тағы бір мәрте естеріңізге салып өтейін. Бізге хабарласқан тағы да көрермен бар екен. Сіз байланыстасыз, сұрағыңызды тыңдап отырмыз, айта берсеңіз болады. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз. Қыздар, мен мына докторларға сұрақ қояйын деп едім. Тыңдап отырмыз, айта берсеңіз болады. Мен басымды МРТ-ға түсірдім. Черноводқа барып, Орынбаевтың МРТ-сіне түсірдім. Сөйтіп, әкет мені 4-ші микрорайонда тұрам, мынау Айнұр поликлиникасына әкеп көрсеттім. А менің басым ауырғанда бұрын ауырмайтын еді. Вот соңғы кездері басым былай жатсам, мен бір жағына ауып кеткен сияқты, жүрегім айнып, көзім көрмей қалады. А енді ол сәл-сәл басылды, қорыққанымнан тұрып кетіп жүрдім. Ал енді соны мен МРТ-ға түсірдім, Черноводқа барып. Соны әкеліп, мен міне бір жердегі 4-ші микрорайондағы Айнұр поликлиникасындағы нейропатологтарға көрсеттім. Маған ешқандай тұжырымды нақты маған лечение берген жоқ. Содан басым әлі ауру, бұрынғы өзім алып жүрдім, лечениелерді өзім алып жатырмын. Кешіріңіз, қандай дәрі-дәрмектерді қолданып жүрсіз қазір? Ой, мен анау хақта деген Кереберализин, керосинтан, сонда да алып жүрмін. Болды, одан басқа алған жоқпын. Ал енді Бадалов деген ана біздің нейропатолог бар. Ой, сіз анаяққа көрініңіз дейді, анаяққа көрінем, ол міне лақтырады, түтіп алып кетеді. Сонымен қазір бір поликлиникадағы врач келген. Түсінікті, түсінікті. Ол маған бір назначение берді. Енді 6 айдан кейін тағы алады, болмайды. Сонда мен не істеу керек? Бұл енді егер жағдайыңыз жақсармаған болса, онда диагнозыңыз нақты болмаған себебі болуы мүмкін. Оны мен МРТ-ға түсіріп бердім ғой. МРТ-да көрді ғой невропатолог? Көрді. Соған байланысты ем тағайындады. Ой, емді дұрыс тағайындамады. Мен тұра тұрыңыз, иә, сол емді қабылдаған кезде егер нәтижесі болмаса, тағы да зерттеуді ары қарай жалғастыру керек. Диагнозды нақтылап алу керек. Мүмкін сізде жаңағы мойын остеохондрозда қосымша бар шығар. Шейнімді де түсірдім МРТ-ға, и басымды да түсірдім. И ол белімнен ба деп, белімді де абласына бәлімсаға барып 17-18-ден түсіріп бердім. Сіз міндетті түрде дәрігерге тағы да қайталама қаралуыңыз керек. Жаңағы МРТ-ның результатын көруіміз керек. Сонда барып бір нәрсе айта аламыз. Иә. Тұжырымдама нақты дәрігерлердің анықтамасы, нақты тұжырымдамасы керек, содан соң ғана сүлікті салуға болатын, болмайтын айтады. Біз жаңа айттық, Шымкент қаласы 112-ші кварталда орналасқан Парида Төребайқызының арнайы медициналық кабинеті бар. Сондықтан қолыңыздағы анализдеріңізді алып келуге болады. Парида Төребайқызы, біз арнайы барып көріп қайтқан болатынбыз сол кабинетті. Енді арнайы сюжетке назар аударайықшы. Елуден асқан Ақмарал Урматованы жиі мазалайтын дерті бар. Қай жеріңіз мазалап келді? Сол басым, мойындарым ауырады. Ашиды. Бұны сіз салдырып едіңіз? Салдырған едім. Сол кезде әжептеуір көмектесіп қой. Өте жақсы көмектесіп. Әсіресе күн суытқанда белі мен омыртқа жоталарында ауырсыну пайда болады. Дәрігерлердің қабылдауында болып, уақытылы емінде алып тұрады. Диагнозды остеохондроз. Герудотерапияның осы дертке де тигізер шипасы мол. Мына омыртқаның барлығы құлақта орналасқан точкалары тура қайталайды. Мына құлақтың сырға таққан жері бас болатын болса, содан сәл төмен міне мойын. Мына жерді бірінші көреміз, значит, мына жер ауырады екен. Міне. Төмен қарай жүрген сайын омыртқадан төмен қарай кетеміз. Міне. Құлақтың әр точкасын сөйтіп уқалаған кезде қатты ауырсынатын болса, біз уже байқадық, бүйректің тұсы ауырады екен, кеуде омыртқасы и бел омыртқасы. Мына жер ауырады екен. Міне, мына жер ауырады екен, бүйрек. Міне, точкасы. И сосын жаңағы, міне,
Бірінші бел омыртқа, екінші бел омыртқа. Сегіз көз болса да ауырады, себебі мінім нау, сегіз көз. Сондықтан біз бүгінгі емімізді бұрын осылай жасап көрген біз, сіздің мойныңыздан бастайық. Сүліктері бір реттік қана, оны таза денедегі арнай нүктелерге қондырады. Қазірше бұл тістейді, кәдімгі үлкен шымалдың тістегендегі тістейді. Сондай болды ғой, шымалдың тістегендегі тістейді тағыны, аузы бұның домалақ болады. Сол домалақ ауыздың ішінде үш жақ бар. Әр жақта 75 тістен бар. Әр жақта. Сол жақтармен бұл жаңағы теріні қырқып, ішіне үш түсін еңгізеді. Мынау іздеп жатыр, мысалы үшін. Міне, іздеп жатыр. Өз тауып алады осы? Өз тауып алады. Ол біз қоямыз ау деген жерге міндетті түрде отырмай, өйткені өзінің нүктелері бар. Мұндайда қателік кетпеу керек, өз бетінше сүлік салу қауіпті. Мұның да қарсы көрсетілімдері бар. Олардың клиникалық көріністеріне байланысты. Олардың салған кезде аз көлемде салуымыз керек, клиникалық көріністері төмендей бастаса, біз онда одан да аз қылып, арасын ұзақтау қылып салуға болады. Ал енді күнделікті салынып жататындары бар, ол енді әр диагнозға байланысты. Бұның өзінің қарсы көрсеткіштер бар, салуға болмайтын диагноздар да бар. Ол қаны аз болса, анемия болса, давлениесі төмен болса, онда оларға салуға болмайды. Бұл қанды сұйылтаттаған давление түсіп кетуі мүмкін, қан тамырларын кеңейтеді. Ішіндегі қан тамырының ішіндегі микробтарды өлтіретін ферменттер бар ғой. Солардың барлығын белсендіріледі бұл. Белсенді түрге айналдырады. Сол кезде иммунитет көтеріліп, іштегі инфекцияның бәрін организм қуып шығып, кәдімгідей басқа органдардың барлығы өзінің орнына келе бастайды. Кейбіреулер ұрбамаса да денесі көгеріп қалатын сәл тиіп кетсе, болады ғой сондайлар. Ол кісілерге салуға болмайды. Олардың қан тамырлары өте әлсіз деген сөз. Сондықтан оларды бірінші емдеп алу керек, содан кейін анализдеріне қарап байқап көруге болады. Оны тұзға саламыз, тұзға сағаны кейін бұл өз құсады. Міне, құсып жатыр. Бүйтіп көрсетіп қояйын. Қан талап құсады. Гирудотерапияны қабылдамас бұрын дәрігерлердің тексеруінен өткен дұрыс. Нақты диагнозды анықтап алу әрбіріңіз үшін де маңызды екенін ұмытпаңыз. Парида Төребайқызы, бір сүлік салу жалпы ақысы қанша тұрады? Бұл сүліктің өзі жаңағы өзіміз айтқандай, биофабрикада өсірілген міндетті түрде медициналық сүлік болу керек. Бұларды міндетті түрде аптекалар сату керек, олардың сертификаттары болу керек. Сондықтан аптеканың өзінің бағасы 330 теңге бір сүліктің. Оны бір сүлікті салу, біз 300 теңгеге саламыз, сонда 630 теңгеге бір сүлік салынады. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, осы тұста тағы да қабылдап үлгерейік, уақытымыз аз. Амансыз ба? Сіз эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма, дәрігерлер. Мен дәрігерге сұрақтарым бар еді. Жасым 37-де, үш баланың анасымын. Енді төртіншісіне аяғым ауыр. Бұрын басым ауыратын еді, сонымен аяғым ауыр болып жүргенсіз, көрінбей жүрген. Осында белім ауырады, басым ауырады, соны екі қабат кезінде сүлік салдыруға бола ма, болмай ма? Екі қабат кезде сүлік салдыруға болмайды. Өйткені оның әсерінің балаға қалай әсер, ұрыққа қалай әсер ететінін біз байқауымыз қиын. Сондықтан екі қабат кезінде салдырмау керек. Жалпы сүлікті арнайы медициналық дәрілердің орнын басуға болады деп айта аламыз ба? Солай деп айтуға болады. Намазбай Жапарович айтып өтті ғой жаңа. Негізінен болады айтуға. 4-5 дәрінің орнына бір гирудиннің өзі кәдімгідей әсер етіп жатады. Ол тек қана гирудин емес, басқа тағы бір 20-тан астам ферменттер жібереді адам организмі. Олардың бәрі дәрі, липаза деген дәрі, мысалы лидаза деген дәрі бар ғой. Сол сияқты липазада дәрі. Өз сүлікті бұл өзі Құдай жаратқан ғой. Тек қана қан сорып қана қоймай, адамның организмі көптеген биологиялық активті заттар жібереді. Соның ішінде қабынуға қарсы, атеросклероз қарсы. Сосын бұның құрамында простагланин деген заттар бар. Олардың бір жаңа гормоналдың дисбалансының барлығы регуляция жасайды.
Өзі бір жақсы нәрсе бұл негізі. Ер кісілерге, әйел азаматтарға арнай бөлік салынады ма? Әлде бәріне бірдей диагнозбен қолданыла береді ма? Нүктелері әртүрлі болады. Нүкте әртүрлі. Егер омыртқа бойының аурулары болатын болса, онда ер кісі, әйел кісі деп бөлінбейді, бірдей салына береді. Жыныс органдары болатын болса, онда олардың әр өзінің белсенді нүктелері әртүрлі болады. Ал кішкентай балаларға қанша жастан бастап? Менің білуімше 14 жастан, не? Ал оған дейінгі балаларға да алдын алу бойынша жаңағы. Кейбір балаларда қазір туа бітті, бас сүйегінің қан қысымы жоғары болып жатады. Осыларға пайдалануға болады ма? Бірен саран жағдайлар бар тәжірибеде. Негізі 14 жастан салынады. 14 жасқа дейінгі жағдайда салынған жағдайлар бар. Мынау дәрілік препараттардың көмектеспеген жағдайында. Аллергиялық ауру өдеп кеткен жағдайда ешқандай дәрі көмектеспей жатса, жайлап жаңағы косметикалық сүлік деген болады, өте кішкентай, сондайды салып емдеуге болады балаларға. Бірақ балалардікіні көбінесе қанын ағызбайды, сүлікті сорғызып, ішіне герудинін жібергізеді, сразу жаңағы спиртпенен бұларды қайттан түсіріп алады. Асқазан ауруларына бүйрек, бауыр, сонымен қоса полимелит, сол ауруларға қолдануға болады ма? Ол ауруларға қолдануға болады, өздерінің белсенді нүктелері бірақ қосымша дәрілік препараттарды қолдану керек ол кезде. Міндетті түрде. Міндетті түрде. Тек қана іш құрылысын осы жаңағы сүлікпен емдеп беру деген, ол бұл қосымша ем. А кейбір жерлерде, мысалы үшін урологияда, проктологияда бұл негізгі ем болып табылуы да мүмкін. Мысалы үшін геморройдың кезінде, алғашқы басталып келеатқан геморройдың кезінде бұл ешқандай дәрілік препараттар қолданбай тұрып, тек қана осы сүлікті қолданса жақсы болып кетіп жатады. Сондықтан кейбір жерде қосымша басқалармен бірге жаңағы бірлестіріп ем тағайындау керек, немесе жаңағы зерттеулерге байланысты. Намазбай Жапарұлы, сіз айттыңыз, жаңа әйелдерде гинекологияда пайдалануға болады деп. Ер азаматтардың бедеулігінде қолдануға болады? Қолдануға болады ер азаматтар. Себебі бұның құрамында тағы ферменттер бар. Олар жаңағы жыныстық клеткалардың жұмысын жақсартады. Қолдануға болады. Соның ішінде мысалы простатит дейміз ғой, жаңағы қуғасы бездің асқыну кезінде, қабыну кезінде өте жақсы ем болады. Бірақ оның да нүктелерін білу керек. Білу керек. Қай жерге қоятын. Фарида Түребайқызына барғанымызда, сіз арнайы нүктелерге, нүктелерді баса отырып, алдыңыздағы науқастың ауыратын жерін таптыңыз. Диагнозы қолыңызда бар, бірақ қосымша сіз өзіңізде анықтай аласыз ба? Одан бөлек, мысалға, бүйрек ауруы неден, немесе аяқ буынының сырқырауы неден деген секілді жаңағы нүктелерін басу арқылы таба аласыз ба? Мынау енді восточная медицина дейді ғой. Шығыс медицинасы дейді ғой. Шығыс медицинасының барлығында анализге жүктелмей ақ бірденнен сол белсенді нүктелерді басу арқылы олар тауып отырады. Менің тағы да бір специализацияма суджок терапия деген жаңағы ине салу. Суджок терапия деген тәсіл жатады. Сол суджок терапияның тәсіліменен жаңағы әр нүктелерді баса отырып диагнозды білуге болады, іш құрылысының қайдай жерінде қандай патология бар екен. Бірақ енді рентген емес біз ғой. Именно сол органда патология бар екенін білеміз, ал қандай патология екенін арғарай зерттеу арқылы тереңнен анықтауға болады. Мұны үйде әркім өз бетінше қолдануға болады ма? Негізі әркім өз бетінше қолдануға болады, тек қана өзіне. Біреуге салуға болмайды. Біреуге салу үшін міндетті түрде сертификат болу керек. А өзіне әркім бұл үй жағдайында да үйреніп алып қолдануға болатын нәрсе. Үйрену жолы оңай ғой. Иә. 17-18 ғасырларда жаңағы халық өзіне қолданып, бір-біріне салып, осымен емделген болатын. Сондықтан сол кезден бастап келе жатқан тәсіл бұл. Рахмет, біздің тікелей эфирге келіп, бар ақпараттарыңызбен бөліскендеріңізге алғыс білдірем. Біз көріп отқан көрермендерімізге қысқа да нұсқа кеңестеріңіз болса. Намазбай Жапарұлы. Енді жаңағы денсаулық өте қажетті нәрсе ғой, денсаулықты күту керек, аурулардың алдын алу керек, ауырмау керек, мына жаңа жыл құтты болсын, жақсы қалып келсін, денсаулықтары зор болсын деймін. Рахмет. Аурудың алдын алған жақсы. Сәлде болса, симптомтар пайда болса, дереу медициналық зерттеулерге жүгініп, соны анықтап алу керек. Ал енді қашан соңына дейін жеткізіп алып, асқындырып келмей, алдын алған дұрыс. Яқымбатты телекөрермен, жалпы сүлік геронтология саласында да өте кеңінен пайдаланылады.
себебі сіздің бетіңіздегі әрбір әжімді, дақты осы сүліктің көмегімен кетіруге мүмкіндігіңіз мол екен. Келесі эфирде кездескенше, бүгінге айтарымыз осы, ең бастысы ауырмаңыздар.